жалпы пайгамбарлардың барлығы маасум ғой. Жалпы пайгамбарлар адамзаттың жынысынан болып есептелінеді. Мысалы, бірақ пайгамбар адамның жынысынан болса да, бірақ пайгамбардың кейбір сифаттары адамзатқа ұқсамайтын сифаттары болған. Сол себепті ғалымдарымыз айтқан сөзі бар: «Ляйса камислихи русул, ляйса камислихи башар, ляйса камислихи наби» дейді. Пайгамбар ол басқа пайғамбарлар сияқты емес. Пайғамбар басқа елшілер сияқты емес, пайғамбар басқа адамдар сияқты емес дейді. Ал енді тасауф ілімінде мынандай сөз бар: алтын тас ол басқа тастар секілді емес дейді. Гауһар тас ол да тас, бірақ басқа тастар секілді емес дейді. Сол сияқты пайғамбар ол да адамның жынысынан, адамзаттан пайда болған, бірақ басқа адамдар секілді емес. Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның, сізбенен біздің көлеңкеміз болатын болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көлеңкесі болмаған. Мысалы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Бухаримде, Муслимде келген хадисте пайғамбар мешітке бара жатқанда мына дұғаны оқитын еді: «Аллахым, менің көзіме нұр бер, тіліме нұр бер, жүрегіме нұр бер, алдыма, артыма, оңыма, соңыма нұр бер» деп Алла Тағалаға дұға ететін. Ал пайғамбарлардың дұғасы не? Қабыл. Пайғамбар кәміл, ол нұр болған. Тіпті на дүниеде ең жарық не нәрсе? Күн болатын болса, күннің өзі пайғамбардың нұрына әлсіздік етіп, пайғамбардың көлеңкесін жерге түсіре алмаған. Қараңыз. Демек, сізбенен біз адамбыз, сізбенен біздің көлеңкеміз болады, бірақ пайғамбардың көлеңкесі жоқ. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның айтқан сөзін білесіз, хадисінде бар: «Мен алдымды қалай көрсем, артымды солай көремін» дейді. Сізбенен біз тек алдымызды қана көрсек, пайғамбар алдын қалай көрсе, артын да солай көретін болған. Қараңыз. Ал енді сізбенен біз толығыменен ұйықтап қалатын болсақ, пайғамбардың тәні ұйықтаса да, пайғамбардың жүрегі ұйықтамаған. Жүрегі ояу болатындығы жайында пайғамбардан хадис келеді. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның тіпті бала кезінде Абу Толибтің қолында болды ғой. Сол кезде Абу Толибтің балдарыменен дастарханның басында отырған кезде, пайғамбар отыратын болса, Абу Толибтің балдары тоятын болған. Аз ғана тамаққа тоятын болған. Бірде Абу Толиб өзінің балдарыменен отырып, пайғамбар болмайды. Сол кезде көп тамақ істеп балдармен отырған кезде көп тамақ балдарына жетпей қалады. Сосын екінші күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды алдырып дастарханның басына отырғызып, аз тамақ істейді. Сол аз тамақ қалай басталып желінеді, соңында сол тамақ тұрады, барлығына жетеді. Аллах тағала берекетті беріп қояды. Сонда Абу Толиб байқап не дейді? Дастарханның басына Мұхаммед отырмай, сендер ешқашан отырмаңдар дейді. Және сізбенен біз ұйқыдан тұрған кезде, сіз мына балшық дейді ғой көзімізге, ірің тұрып қалуы мүмкін, шашымыз ұйпа-тұйпа болып тұруы мүмкін, пайғамбар бейне бір дәретін алған адам секілді, шашы таралған адам секілді орнынан тұратын еді дейді. Қараңыз, ұйқысынан орнынан тұрған кезде. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның Муслимнің сахихтер жинағында келеді, пайғамбардың денесінен әтір сеппей-ақ мисктің иісі шығып тұратын болған. Пайғамбар ана көшеден өтіп бара жатса, сол жақтан мисктің иісі келетін болса, сахабалар мына жақта білетін пайғамбардың сол көшеде жүріп жүргендігін. Ал енді Умму Сүләйм, момындардың анасы, сол кісі бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ұйықтап жатқан кезде пайғамбардың денесінен ағып жатқан тердің бір ыдысқа құйып алады. Сөйтіп пайғамбар оянғаннан кейін сұрайды: «Мынау не нәрсе?» дейді. Сол кезде Умму Сүләймнің айтқаны: «Бұл сіздің теріңіз, ол мисіктердің ең жақсысы, біз оны өзіміздің мисіктерімізге қосып қоямыз» дейді. Қараңыз. Бірақ пайғамбардың сүннетінен екен, мына мисікті біреу ұсынатын болса, пайғамбар ешқашан қолын қайтармаған. Ал енді өзінің денесінен мисіктің шығып тұратын болса, ол не үшін мисік жағады десе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не дейді? «Мен бойымнан хош иістің артық шыққанын қалаймын» дейді екен да. Сөйтіп біреудің қолын қайтармай денесінен мисікті жағатын болған. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қандай бір сахабамен амандасса да, сол сахабаның қолында мисіктің иісі қалып отыратын болған. Ол пайғамбардың өзінің денесінен шыққан мисіктің иісі. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға сахабалар өзінің балдарын амандастыруға құмартатын еді дейді. Қандай да бір баланың басынан пайғамбар сипайтын болса, ойнап жүрген балдардың арасынан сол бала басындағы мисіктің иісіменен ерекшеленіп тұратын дейді. Қараңыз. Сондықтан да бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның адамзатқа ұқсамайтын да осындай сифаттар болған. Бұл адамзаттың асыл тәжі болған ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осындай ғажап адам еді.